Саламатсыздар ма? Бүгін сабағымыздың тақырыбы бүйрек пальпациясы. Бүйрек пальпациясы жалпы бүйрек қос орган болғандықтан ол екі жақта орналасады. Оң жақ бүйрек сол жақ бүйректен қарағанда жоғары, сол жақ бүйрек төменірек орналасады. Бүйрек пальпациясы жалпы екі түрде пальпацияланады. Ол жалпы танылған кезде ол вертикалды және де горизонталды түрде пальпацияланады. Қалыпты жағдайда да бүйрек пальпацияланбайды және де оның жалпы оны сезіне алмаймыз. Ал қандай да бір асқынулар немесе бүйректің ауруларын кезінде бүйректің пальпацияланғанда оның жалпы көлемін және де тығыздығын және бетінің бүдірлігін немесе тегістігін байқауға болады. Бастапқыда біз жалпы пациентімізбен тілдесіп алғаннан кейін жалпы оның арт жағынан және алды жағынан қарап жалпы ешқандай ісінулер жоқ па, қалыпты жағдайда қандай екенін көз жеткізіп аламыз. Және де алдыңғы жағынан да осылай қарап аламыз. Жалпы бүйрек ісінген кезде немесе ауырсынған кезде ол жақта ісінулердің пайда болады. Бастапқы пальпациямыз ол вертикальды пальпация болып табылады. Вертикальды пальпация дәрігердің өзі отырады, пациент тұрып тұрылады. Және де жалпы бөлменің іші жарық, және де дәрігердің қолы жылы болуы, және де комнатаның температурасы бір қалыпты болу керек. Пальпацияланған кезде іштің тік бұлшық етін екі жағында оң және сол қабырғаның сол жақ және оң жақ қабырғаның бүйір жағында конус тәріздес жағынан пальпацияланады осы екі шеттен. Және де бағана айтып өткеніміздей бүйрек жалпы пальпацияланбайды қалыпты жағдайда. Сол қолымызбен артынан демеу бере отырып оң қолымызбен пальпациялаймыз. Пальпацияланған кезде алдыңғы 4 стандартты пайдалана отырып дем алуын сұранамыз, ішпен дем алуды сұранамыз. Және де дем шығарған кезде оның ішке қарай қолымызды тыға отырамыз. Қатпа жасаймыз және дем шығарған кезде оны ішке қарай тыға отырамыз. Және де осылай 2 рет қайталауын сұранамыз. Және де мұнда осылай пальпациялана отырып қалыпты жағдайда ешқандай көрінбейді. Мұнда сол жағын пальпациялаған кезде оң қолымызды демей отырып сол қолмен пальпациялаймыз. Дем алуын ішпен сұранамыз. Және де дем шығарған кезде қолымызды сұғап отырамыз ішіне қарай. Және де бүйректің вертикальды пальпациясын істеп біткеннен кейін біз горизонтальды пальпация істейміз. Горизонтальды пальпация тура осындай әдіс арқылы істелінеді. Бұяқта көңіл бөлетін жағдай ол пациентіміздің екі аяғының сәл бүгілі болу қажет. Себебі екі аяқ бүгілген кезде іштің бұлшық еттері бір-бірімен тартылыс күші жоғалып, ол жалпы бұлшық еттер әлсіреуіне алып келінеді. Бағана айтып өткендегідей, горизонтальды түрде де тура вертикальды түрдегідей өзінің стандартты түрде пальпациялау әдісі қолданылады. Мұнда іштегі бұлшық еттің екі жақ бүйірінен, қабырғаның сол жақ және оң жақ бүйірінен пальпацияланады. Пальпацияланған кезде біз пациентіміздің өзін дем алып, дем шығарған кезде қолымызды қатпа жасай арқылы ішке қарай қолымызды сұғап отырамыз. Дем алуын сұранамыз. Тағы да. Осылай арқылы жай пальпациялаймыз. Қалыпты жағдайда бүйректің пальпацияланған кезде біз ешқандай пальпацияланғандай сезінбейміз. Және де бүйректің пальпацияланғаннан кейін бұяқта жалпы аскультациясы болады. Аскультацияда біздің тыңдайтын бүйректің маңы пальпацияланған екі жерінен аскультация жасауға болады. Және де бұяқта жалпы бүйрекке келетін артериялардың жалпы қысылысуларын немесе қандай да бір бүйректегі тас немесе басқа да патологиялық жағдайлар болған кезде бұяқта құры-сырылдарды естуге болады. Ал қалыпты жағдайда ондай дауыстар естілмейді.
және де бұяқта осы бүйрек пальпациясының жаршыға жүйесіне қатысы бар, және бұяқта бүйрек пальпациясымен аскультация біткеннен кейін перкуссиясы болады.